Всех приветствую на моем бусти, ну или смотря кто где посмотрит эту реакцию. Смотрим первую серию сериала «Шахристан». Там 10 серий, и планируем за раз посмотреть сразу 10 серий. То есть целый сериал, и это заказ одного подписчика. Благодаря нему, собственно, мы и посмотрим сразу 10 серий. 3,5 часа, а то и все 4 будем подряд смотреть. Поэтому приступаем. Приступаем, ребят. О чем сериал-то вообще? Я знаю Туркестан, это город. А что такое Шахристан? Надеюсь, будет интересный сериал. Так. Смерть прямо на свадьбе. Шахристан. Мында не үшін келдің? Арақ алуға келгем. Келсем мында жатыр. Басқа ешкім көрмедің бе? Жоқ, ешкім көрген жоқ. Мать. Шу шығар, паника шығар жүрмен бір. Ешкім білмесін. Цындырма. Пошли болатсын. Цындырма. А и кто в этот момент, короче, он с пивом за рулем. Хули стоите, блядь! Никто не уезжал из той ханы. Никак нет, господин генерал. Двое на главной, двое на черный вход. Господин никого генерал. Никого не впускать и не впускать, понятно, блядь? Так точно. Выполнять! Малдар. Таза уж не так шкини. Не был бжатар. О, Фатима, мы знаем, что армия, да? Егеш армия, Торстар. Приказ. Не приказу. Арстан, не был бжатар. Тез Ясель мен Ерғазын тап. Мен сендер келінің бөлмесін өтіп. Не болып қалды? Марат қайда? Тез тап, сосын сөйлесеміз. Так, а что за красные сноски? Ареке, далаға шығықты? Лекіріндеме, блядь. Мен шықты еңгізді шығасы. Генерал, блядь. Алло, Асеке. Кого убили-то, непонятно. Слышь меня? Осеке-босеке. Что случилось? Мне срочно нужен следак. Самый лучший. Срочно. А, это имена актеров, да? Ты что, закипишь? Ага. Балларын неге шығарып қойын далаға? Ерғазы, пожалуйста, отырша. Тоқташ, неге бәрін жинау болдыңдар? Папа қайда? Отыр, деді ғой саған. Папа қайда, деймін? Папа, это не его папу убили там этого парнишки. Официант. Әкелеріңнің денесін складта тауып. Тело. Біз Мараттан айырылдық. Марат. Ешқайсымыз паниковать етпейміз. Түсініңіздер. Қиын жағдай. С микрофоном. Шахристан. А, вон это что. Название заведения Шахристан. Понятно.
Сабыр сақтап осы залда қалуларыңызды сұраймын. Біз тексеріп жатырмыз. Мен сіздерге уәде беремін. Это следак. Оны істеген адамды табамыз. Здравия желаю, господин генерал. Майор Шарипов. Иман досын. Қарсылық Шарипов. Көрсеткен іздері бар. Ішінен пышақтаған. Может, это самоубийство? Ох, ё. Бауыздап тастапты. Бауырыңыз немен айналсын? Бизнесмен. Сырайтынный компаниясы бар. Жаулары бар нет бір? Конкуренттер деген сияқты. Білмейм. Маған ондайын айтпайтын. Өш алған сияқты аямай сойып тастаған. Әл запистің барын көрейік. Допрос алу көрек түгел. Сенің таңға дейін уақытың бар. До утра. Мына жерде кімдер отырғанын білесің бе? Бәрі шышкалар. Мен олар таңға дейін ғана ұстай аламын. Криминалистерді шақырайық хотя бы. Шақыра алмаймыз. Шу шығаруға болмайды. Нифига себе. Че? Онда мен тергемеймін. Сені мықты следак деп еді ғой. Соның бәрі былжыраған ба болдың? Аға, қанша мықты болсаң да бір күнде мына қылмысты ашу мүмкін емес. Айлап жүреміз. Тем более мынандай дело. Бауырым. Сынок. Надо мешкайда кеткен жоқ. Бам, братишка. Өзіміздің арамызда жүр. Среди нас, да? А точно никто не уезжал, а? Блин, ну я понимаю концепцию сериала, вроде бы должно быть интересно. Вопрос в реализации. Ешкім араласпайды. Это такая известный в целом, да, в мировой киноиндустрии сюжет, когда убийца в здании и надо найти его. Вопрос в том, действительно никто не уезжал. Марат, өте тік мінезді болатын. Өжет болады. Мүмкін сол мінезінен де өліп күткен шығар. За характера? Өлген адамның артынан немен едік сасып тұрсың. Успокойся. Сыйпам. Ерғазы, отыр. Успокойся. Зауыр, қой деймін. Емін ағырай. Атам ұсап көңіл айтайын десең. Кетші. Ой, пацанна. Ішкі камераларын бәрі өшіп тұр. Опа. Ішкі істемеген. Да ладно. Иген нахуй. Алып. Таңертең ғана тексерген кезде бәрі жақсы болған. Қазір ешқандай материал жоқ. Ей, сука, долбоёб, блядь. Вообще ешқандай запись жоқ па не? Блин, мне нравится, как казахи матерятся на русском. Прям, блядь, от души. Соны дұрыстап қарамайсың ба? Ассалаумалейкум. Майор Шариф. Атың? Қуаныш. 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 Той басынан аяғына дейін түсірдің бе? Иә, түсірдім. Қалай ойлайсыз, өлтірген кім болуы мүмкін? Өлтірген адам кім болуы мүмкін? Мен қайдан білемін, енді бастады ғой тергеуді. Ой, блядь. Жай сұраған қызық болып кетті просто. Капец та, по идее. Именно байлардың свадьбасында осындай тема болған. По идее, капец по идее. Әлгі тойдың иесі өлген адам менің жарты ақшамды берген жоқ. Забыл, байлар сараң болып келеді екен. Ол бай болмаса да саған бермеуі мүмкін. Әңгіме ақшада емес адамдарда. Дело в людях. Бұл кісі өлім болған кезде залда болмаған адамдардың спискісі. Аттары аталғандарыңыз осында қалуларыңыз тиіс. Айдос, Ерғазы, Қайрат, Зауыр, Сымбат. Арекен, мен түсінбедім, что это значит? Вы подозреваемые. Сен сөйлемі кезінде ешбір камерада жоқсың. Ты че думаешь, я Марата убил? Білесің, онда сетте маған көрінбеу керек екен. Қалу керек, тексереміз.
Все, мен қалмаймын, все, кеттік. Я қайреке, блядь! Қайреке, жақсылық мен айтқан істе. Мен бүгін бауырымнан айрылдым. А, брат, это брат его. Жоғанды сен жасыратының бар ма? Это его брат. Бір сағатқа ғана. Но потом кетем. Никуда ты не уйдешь, блядь, до утра. Қалғандарын кете берулеріңе болады. Ага, нормально. Круг подозреваемых. Охренеть, как сократился. На, тізімде жоқтарыңыз. Кете берсеңіздер болады, боссыздар. Біз ешқайда кетпейміз. Әкемді кім өлтірген білгенше, біз осында боламыз. Бәріңіз қаласыздар ма? Тағдайым болады. Жарайды. Өздеріңіз біліңіздер. Фатима ханым. Столдарды не істейміз. Біреуін қалдырыңыздар. Қалған жинап тастаңыздар. Акиматта жұмыс істейсіз солай ғой. Камера выключи. Протоколға керек, айып етпеңіз. Там не пофиг қай жер керек екен. Өшір деген соң өшір. Қайреке. Слово офицеру. Бұл записи еш жерден көрінбейді. Никуда не уйдет, да? Опа. Мараттың фирмасына жұмыс істедің бе? Не істедім. Кейін шығып кеттім. Не үшін кетіп қалдың? Кеткім келіп кеттім. Бөлек бизнес ашқым келіп. Пап, неменеге мынаған қызды беріп жатсың? Мынаған кішкентай ғой. Мамасының баласы тұрмыз екен көрініп тұр ғой. Алсаң көп ұттай берме. Солай істеуім керек болды. Солай істедім. Ничего просто так не происходит. Батя знает, что делает. Мен. Этот. Раушанның анасы. Қайрат Жоламановтың әйелі. Иә. Әкімнің орынбасарым. Марат қашаннан бері танисыз? 20 жылдай. Бір поселокта өстік. Жұмыстың барлығын бірге бастадық. Қай жерде жұмыс істейсіз? Ішерде. Аше былай, немен айналсасыз? Іштемеймін. Просто гуляй. Просто человек, да? Марат екеуіңіздің араларыңызда қарым қатынас қандай еді? Ну, нормально. Душа в душу. Былай жақын дос болдық. Ана камералар. Ну, такой мутный тип. Сыртқа шыққаныңыз бар. Не үшін шықтыңыз? Мен оны жігіт түсіндіріп берейін. Маған Марат SMS жазды. Қазір көрсетем. Далаға шықшы деді. Міне. Қай уақытта? Бірақ бұндай SMS-ті маған ғана жазбаған. Шықсам, бәріне жазып. О, они все ушли. Ерғазы оған звондады. Но он не взял трубку. Біраз тұрдық, күттік. Кейін арғай тойлап кеттік. Я и сама не поняла. Мы все стояли, ждали его, но он так и не пришел. Білесің бе, братишка? Марат өзінің жазасын алды деп ойлаймын. Так, даже так. Жалпы адам бұл өмірде жасаған қателік үшін по-любому жауап беру керек. Марат сонда именно не үшін жауап беру керек еді? Жасаған
косяктары үшін, қателіктері үшін. Енді адам бәрі қателесеміз ғой. Мен де, ол да. Алқасын сөзің қайдесің, іші боп қайам жей береді. Да нет, я думаю, есть смысл в его словах. Труп ты брюхо задно? Что такое? Записка. Охренеть. Келесі өлік болғыларын келмесе, өз өздеріңді өлтіріңді. Чего? Убейте друг друга. Что? Арстан, енді не істейміз? Қазір тағы бір отряд шақырам. Менеджер түн көріп шығады. Сендер ешқайда шықпаңдар, осында болыңдар. Және қайда? Және. Әсел, Және қайда? Я не знаю. Она куда-то вышла. Тез звонда оған. Звонда. Бол. Звондап жатырмын. Көрмедіңдер ме Жәния? Көрген жоқпын мен. Бағана жүрген. Надеюсь, она жива. Пойди быстро сюда, в зал! Найдите мою дочь! Бегом! Блин, что там вообще происходит? Охренеть, это какой-то супер продуманный план. Сейчас походу проснутся и еще один труп. Где твои бойцы? Бля, официантр даже. У меня нету телефона. Оружие на месте? Кызым. Ишерің ауырып тұрған жоқ па? Басым ауырып тұр. Кеттік. Бірлі. Кеттік. Бұл. Да ну нахер. Растяжка. Лимонка на растяжке. Чего? Граната. Кто на это способен? Настолько все продумать. Чё, это типа, по-любому не этот... Не выйдем, что ли? Шал в инвалидной коляске, это он. Есть ташкур, бәріміз жарламыз. Так, бәрің артқа. Да нихуя, блядь, никакой граната нет, блядь. Посмотри, блядь, нет... Нету гранаты. Что ты несешь? Блин, ребят, я вот смотрю, да? Идея крутая, интересная. Очень хочется, чтобы прям... Чтобы прям нормально все это было. Бүгін бәрің күнәларың үшін жауап бересіңдер. Қайсымнан істеп атқан зайпал? Араларындағы ең бірінші күнәһарды табуларың керек. Нихуя сен. Оны таппайынша тапсырманы орындайсыңдар. Мынау не деп тұр? Егер кімде кім ойламаса,
жазаға тартылады. Мен мынау не деп қытып тұр? Күнәһар емес. Это хоррор, да, ребят? Это жанр хоррор. Саған күнәһар керек пе? Міне! Мынаның бәрі күнәһар! Мен де күнәһармын! Блин, главное, чтобы сняли круто. Реализовали, что называется. Ты қадырма! Так-то идея интересная. Мен өтірік өткені! Менің семьям жоқ! Отбасым жұмысым да жоқ! Өтір ал! Сейчас убьет. Завар! Завар! Балан, не болды. Не болды. Балан. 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 Завар! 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 Балан! Балан! Это всего лишь одна серия, а уже столько убийств. И ни хрена не понятно. Кто, что и почему.